Ассаламу алейкум, құрметті көрермендер. Бірінші Қарағанды арнасының эфирінде жаңалықтар қызметі, студияда Арман Кенжебек. Бүгін хабарымыздан көретіндеріңіз. Сарандықтар ауыз сусыз отыр. Тіршілік нәрінен тарыққан жұрт не істерін білмей дал. Өткен жылмен салыстырғанда мал етін саудалау және тасымалдауда биылғы жылы 5 заң бұзушылық тіркеліп, 36 жануардың етіне берілген анықтама дұрыс болмаған. Футболдан ел чемпионатының жаңа маусымы алдында облыс әкімі Шахтер футбол клубының басшылығымен кездесті. Маңызды жаңалықтардан бастайық. Саран қаласының жұрты 7 күн бойы ауыз сусыз отыр. 100-ге тарта үйді сумен қамтамасыз ететін ArcelorMittal компаниясына қарасты мекеме 500 000 теңге қарыз үшін тұрғындарды тіршілік нәрінен ажыратқан екен. Кесірінен кеңес кезінен жөндеу көрмеген құбырлардан аққан су далаға кетіп жатыр. Еркебұлан Құрақбаев жаннан көрі 7 күннен бері суға жармай отырған мал үшін алаңдайды. Сондықтан көлік жеткізген суда өлі қой сиырына тасып әлек. 5 сөткі болды мұны, су жоқ. Малға да өзімізге де бие бар, қой бар. 20 бас қой бар. 2 сиыр, 2 торпақ бар. Өте қиын болып тұр. Тіл жоқ айтатын. Кір жуатын керек, тамақ істеу керек, ыдыс жуу керек, бедіре жуу керек сиыр сауған. Кеңес заманында қиесіз қалған құбырды осы маңдағы шаруа қожалығы жекешелендіріп алған. 100 үйге Алпауыт компанияға қарасты шахтаға келетін судан жіберіп тұрған. Қалта көтеретін тариф қойып, осы күнге дейін жұртта еш қиындық көрмепті. Бірақ ескірген құбырлар әр жерінен тесіліп, судың көбі далаға кете бастаған. Ну, должны жильцы где-то 1100 должны. Бірен саран тұрғының 100 мың теңге көлемінде қарызы бар, ал қалған 500 мың теңгедей ақы сұраған су далаға кеткен. Құбырды қайта-қайта жөндеуге шамам жетпейді. Қала билігі 100 қаралы үйді қаладағы Саран Коммунсервис мемлекеттік мекемесінің қарамағына өткізудің қамын жасаймыз дейді. Бірақ судың зардабын жылдар бойы тартқан жұрттың мәселесін бүгінге дейін неге шешпегендерін айта алмады. Планируется сход с жителями. Тұрғындармен кездесіп, оларға қаладағы Саран Коммунсервис мекемесі арқылы су беруді ұсыныс жасаймыз. Ал тұрғындар 500 мың теңгелік қарыздары туралы мәселені өздері шешсін. Іргелес жатқан 100-ге тарта үйді қаланың орталық су құбырына қосу үшін 250 метр жерге жаңа құбырлар төсеу қажет. Бірақ бұл жұмыстарды билік толығымен мойындарына алайын деп тұрған жоқ. Мирамгүл Салқынбаева, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды облысында ауыл шаруашылық кооперативтерін құруда Нұра ауданы озық тұр. Мұнда 12 аграрлық кооператив құрылып, жұмысын бастап кеткен. Облыс әкімінің қатысуымен өткен аппарат жиынында ауыл шаруашылық, денсаулық сақтау және ауыз су мәселелері қарастырылды. Энергетика және тұрғын үй коммуналды шаруашылық басқармасының жетекшісі Қайрат Бегімов өткен жылы тұрғындарды тіршілік нәрімен қамту бойынша 1 миллиард 537 миллион теңгеге 7 жоба бастау алғандығын айтады. Оның 4-еуі аяқталып, қалған 3-еуі мәресіне таяған. Аймағымызда жалпы ұзындығы 7 шақырым су желісі салынған және қайта жөндеуден өткен. Нәтижесінде 226 ауылдық елді мекен орталықтандырылған су жүйесінің игілігін көруде. Ал ауыл шаруашылық кооперативтерін құру арқылы тұрғындарды еңбекпен қамту бойынша атқарылған жұмыстардан 10 нәтиже күтіледі. Жоспарға сай облысымызда 37 ауыл шаруашылық кооперативін, 767 отбасылық мал бордақылау алаңын, 11 мал сою орны мен 17 сүт қабылдау нүктесін ұйымдастыру көзделіп отыр. Әр ауыл шаруашылық кооперативінің құрамына кемінде 20 адам кіріп, бұл 700-ден астам жұмыс орнын ашуға мүмкіндік береді. Бүгінде кооператив құрудың негіздерін түсіндіру мақсатында министрлік облыс пен аудан деңгейінде жұмыс топтары құрылған. Облыста жоспарланған 37 ауыл шаруашылық кооперативінің бүгінде 17-сі құрылған, оның 12-сі Нұра ауданында. Тілшілерге берген сұхбатында басқарма басшысы соңғы күндері қаламызда не себепті ет бағасын шарықтап кеткендігін де түсіндірді. Енді еттің біріншіден қымбаттағаны ол мынау қыс айдың жол болмай қалуына байланысты. Ең біріншіден, екіншіден осы уақытта өзі ет өзі жылда қымбаттайтын уақыт. Дегенмен қазір еттің бағасы жолдың бәрі ашылып түсіп келе жатыр. Ал денсаулық сақтау басқармасының басшысы аймағымызда денсаулық мемлекеттік бағдарламасын орындалсын баяндады. Аймақта 70 мемлекеттік және денсаулық сақтау басқармасына қарасты 45 жекеменшік мекеме кепілдендірілген көлемде тегін медициналық көмек көрсетеді. Өткен жылы денсаулық сақтау саласының бюджеті 67,8 миллиард теңгені құрады. Бұл көрсеткіш 2015 жылмен салыстырғанда 19% артқан. Нәтижесінде 27 ауылдық дәрігерлік амбулатория жөндеуден өтті. Жалпы құны 3 миллиард теңге құрайтын 153 дана медициналық жабдық лизинг бағыты бойынша сатылып алынған. 254 медицина маманы жұмыспен қамтылып, маман жетіспеушілік көрсеткіші едәуір төмендеген.
Дегенмен басым бағыттар бойынша әлі де межелі көрсеткіштің ауылы алыс болып тұр. У нас идет сокращение, снижение с... Облыста ана өлімінің көрсеткіші төмендеп келеді. 2015 жылмен салыстырғанда екі есеге азайды десе де болады. Дегенмен біз бұл бағытта шектік межеге қол жеткізе алмай келеміз. Бүгін біз облыс басшысына ана өлімінің санын азайту мақсатында жүзеге асырылатын жұмыстардың жоспарын таныстырдық. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков денсаулық саласының жылдық жұмысына қанағаттанарлық деген баға берді. Аймақ басшысы басқарма жетекшісіне кенже қалып жатқан бағыттар бойынша өзге аймақтармен тәжірибе алмасу жұмысын жолға қоюды тапсырды. Усилить контроль реализации плана мероприятий по противодействию распространению туберкулезной инфекции в области. Туберкулезбен жұқпалы инфекциялық ауруының алдын алу шараларын өткізуді аудан әкімдеріне денсаулық мемлекеттік бағдарламасын жүзеге асыруда денсаулық сақтау саласының қызметкерлеріне қолдау көрсетуді тапсырамын. Мектептерде медициналық көмек көрсету жұмысын жүргізуде бірлесе шаралар атқарыңыздар. Облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков аппараттық жиын қорытындысы бойынша басқарма басшылары мен аудан әкімдеріне тапсырмалар берді. Жоспарлы жұмысты нәтижелі атқару үшін жүктелген іске жауапкершілікпен қарауды ескертті. Алмас Мұсабеков, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Қарағанды қаласында бүгінде 20-дан астам жеке меншік балабақша жұмыс істеп тұр. Мемлекет пен жеке кәсіпкерлердің серіктестігі бағдарламасы аясында ашылған орталықтарда қазір 3000-нан аса бала тәрбиеленуде. Мемлекеттен қолдау көріп отырған мектепке дейінгі орталықтардың бағасы да қолжетерлік, сапасы да жоғары. Армашке деп аталатын балабақша 2016 жылы мемлекет пен жеке кәсіпкер серіктестігінің нәтижесінде ашылған. 300 орынға есептелген орталықта қазір 200-ден аса бала тәрбиеленіп жатыр. Жеке меншіктегі балабақша болса да, мұнда балаға керекті жағдайдың бәрі жасалған. Арнайы үйірмелерден бөлік бүлдіршіндерді сауықтыру мақсатында сирек кездесетін тұзды бөлмелерде балалар ем алып тұрады. Менің мемлекет қолдауымен ашылған үш балабақшам бар. Бәрі де Қарағанды қаласында орналасқан. Барлық балабақшаларым бизнестің жол картасы 20-20 бағдарламасы аясында ашылып, даму қоры қаржыландырған болатын. Өздеріңіз көргендей, Армашка балабақшасы 300 орынға арналған. Мемлекет ай сайын әр балаға 17 мың теңге бөліп отырады. Бұл көмек жалпы коммуналдық шығындарымыз бен басқа да қажеттіліктерімізді өтейді. Қазіргі таңда Қарағанды қаласы бойынша 3-6 жас аралығында 5000-нан аса бала мектепке дейінгі орталықтарда кезекте тұр. Осы мәселенің төңірегінде елбасы биылғы жолдауында жеке кәсіпкер мен мемлекет арасындағы серіктестікті дамытуды айтқан болатын. Қалалық білім бөлімінің берген мәліметіне сүйенсек, 2015 жылы Қарағандыда 4 жеке балабақша ашылса, 2016 жылы осындай 10 орталық өз жұмысын бастаған. Бүгінгі таңда жекеменшік серіктестік бойынша Қарағанды қаласында өте күрделі жұмыстар жүргізіліп жатыр. Бүгінгі күні балабақшалар, сол 22 балабақшаның айта кетсек, бәрі де 100% мемлекеттік сұраныс бойынша отыр. 300 орынды балабақшалар бар, шағын орталықтар бар, 75 орынды. Ең кішкентай балабақшаның саны айта кетсек, ол 75 орынды. Қаламызда Армашка сияқты мемлекет қолдауымен ашылған 22 балабақша бар. Мемлекет бөлетін субсидияның арқасында бұл орталықтардың құны балабасына шаққанда 20 мың теңге. Бұл жобаның тиімділігі мемлекеттік балабақшаға кезек келгенше келісімшартпен жеке орталықтарға балаңызды бере аласыз. Ал мемлекеттік бүлдіршіндер мекемесіндегі тіркелген кезек сол күйі сақталады. Жанайдар Майкен, Олжас Ғаббасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Арқа жеріне оңтүстік Кореяның Тегу қаласынан арнайы делегация іссапармен келді. Бұл сапардың басты мақсаты іскерлік қарым-қатынастарды дамыту. Оның ішінде шаһарымыздағы бірлескен бірыңғай медициналық ақпараттық орталықтың жұмысын жетілдіру де бар. Оңтүстік кореялық әріптестер жаңа технологияларды, сонымен қатар жеке медициналық секторды дамыту үшін 500 миллион доллар көлемінде инвестиция салуға дайын. Все скажут, почему медцентр, опять туризм в Корею, а когда же будет развиваться наша? Нет, это сегодня мы положили начало развитию нашего казахстанского. Атамекен іскер әйелдер кеңесінің және өңірлік кәсіпкерлер палатасының бастамасымен Қазақстан-Корея бизнес-форумы өтті. Шетелдік қонақтарды аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков қарсы алды. Аймақ басшысы қазірдің өзінде Корея Республикасы Қарағанды облысымен тығыз байланысты екенін ескерді.
аймақ бойынша кореялық серіктестердің қатысуымен 24 кәсіпорын құрылды. Ол кәсіпорындардың қызметі тау-кен өнеркәсібі және карьерлерді қазу, көтерме және бөлшек сауда, көлік және қоймалау, құрылыс, тұрғын үй және тамақтандыру қызметтері, кәсіби, ғылыми және техникалық қызмет, басқа да қызмет түрлері кіреді. Қазіргі уақытта камералық және зертханалық жұмыстарын жүргізуде. Мен енді туризм саласында қарым-қатынасты дамытуды қонақтарға ұсынып отырмын. Оңтүстік Кореяда медициналық туризм танымал бағыт. Мұнда науқастарға толық зерттеу жүргізіп, бірінші кезеңдегі қатерлі ісік ауруларын анықтап, онкологиялық ауруларды дер кезінде емдеуге мүмкіндік бар. Тағы бір айта кетері, Корея елінің тұрғындары өмір сүру деңгейі ең жоғары екен. Оңтүстік Корея университетінде жылына 7000 дәрігер дайындалады. Ал Тайгу қаласындағы ауруханалар желісі медициналық қалашыққа айналып кеткен. Бұл жайлы Тайгу қаласының вице-мері Ким Йон Чан өз сөзінде айтып кетті. Біз Қарағандыға келгенімізге өте қуаныштымыз. Мені жылы қабылдаған үшін Қарағанды облысы әкімі Нұрмұхамбет Әбдібековке алғысымды білдіреміз. Экономикалық проблемаларға қарамастан, Оңтүстік Корея мен Қазақстан арасындағы қарым-қатынас нығаюда. Менің ойымша, медициналық орталықтың ашылуы медицина саласының дамуына жақсы серпін береді. Өткен жылы Корея Республикасымен бірлесе жұмыс істеген Қарағанды облысының сыртқы сауда айналымы шамамен 10 миллион ақш долларын құрады. Бұл сома толығымен импорт үлесіне тиесілі екен, аймақ басшысы атап өтті. Корея елінен импортталған өнімдер ауыр машиналар, станоктар. Тайгу қаласының вице-мері Ким Йон Чан ынтымақтастыққа қызығушылық білдірді. Форумда іскерлік байланыстарды дамыту жөніндегі екі келісімге қол қойылды. Аяжан Ералықызы, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Өткен жылы ет өнімдерін саудалағанда 86 жануардың ветеринарлық құжаты дұрыс болмай, базада тіркелген дерекпен сәйкес келмеген. Оған қоса малды және ет өнімдерін тасымалдауда 20 заң бұзушылық анықталған. Бұл істер бойынша әкімшілік жаза тағайындалып, 1 миллион теңгенің көлемінде айыппұл өндірілген. Аймағымызда былтырғы жылы малдың қауіпті ауруларының шығуына байланысты ветеринарлық талаптары күшейтіліп, қалалық қазына қорынан қаржы бөлініпті. Мал етін және өнімдерін тасымалдау мен саудалауда анықтама беріледі. Анықтамада елді мекен атауы, бірдейленген нөмірі және мал сою орындарында сойылғандығы көрсетілуі тиіс. Малдың ветеринарлық талаптарға сай болуы, егілгені бәрі бірдейленген нөмір бойынша белгіленеді. Ол нөмір веб-порталдағы базада тіркеліп тұрады. Сауда орындарында мамандар малдың құжаттарының базада тіркелген деректермен сәйкестігін анықтайды. Мал еті белгіленген талаптарға сәйкес болмаса, сауда орындарына жіберілмейді. Бізге әкелген малдың құжаттарын бәрін тексеріп, дұрыстығын бәрін тексеріп, лаборатория біздің интернет арқылы тексеріледі. Сөксілердің өздері болып, сөксілердің көзінше даже кейде тексереді лаборатория бізде. Ветеринарлардың айтуынша, қаламызда базарлардан басқа мейрамхана, шағын дүкендерде де мал еті мен ет өнімдері сатылады. Сондықтан кейбір сауда орындарына ветеринарлар арнайы тексеру жұмыстарын жүргізеді. Биылғы жылы мал етін саудалауда салықтан жалтарған 5 дерек тіркеліп, әкімшілік жаза бойынша 400 мыңнан аса айыппұл өндірілді және 36 жануардың құжаты дұрыс болмаған. Базарға әкелінген ет арнайы зертханада міндетті түрде тексеріліп, ауру белгісі білінсе, қосымша тексеруден өткізіледі. Автоматтандырылған жүйе интернет арқылы бізде ішкі сауда орындарында тексеріс жүргізіледі күнбе-күн. Бір минуттың ішінде жаңағы малдық құжаттың дұрыс бұрыстығын анықтап, бұл құжат жаңағы осы малдыкі ма, әлде басқа малдыкі ма, дұрыс аймақтан шықты ма, сол анықтауға бұл ветеринарлық санитарлық қауіпсіздік қой негізгі. Мал еті мен өнімдерін бақылауға және ғаламтарға қосылуға қаламыздағы 8 сауда орталығына жергілікті бюджеттен орып техника қаржы бөлінген. Негізінен ағарту жұмыстарына бас назар аударылады дейді мамандар. Жаңабек Наров, Жақсылық Нұртай, Дастан Шанин, бірінші Қарағанды телеарнасы. Жаңалықтарымызды жалғастырамыз. Бүгінгі таңда ғаламтормен қатар роботтар да сұранысқа ие болып келеді. Олар бастапқыда тек адам қозғалысы мен сырт пішінін қайталаса, бүгінде адамдар сияқты көптеген функцияларды орындай алатын мүмкіндік алды. Тіпті кейбірі ойлау қабілетімен де ерекшеленеді екен. Шаһарымызда робот жасаушылар арасында дәстүрлі жарыстардың бірі өтті. Жарысқа 70-тен астам мектеп оқушылары қатысуда. 7-ші сынып оқушысы Станислав Бонет бала кезінен роботтарға үлкен қызығушылық танытып, боттарға ұқсайтын ойыншықтар сатып алатынмын дейді. Станиславтың айтуынша, болашақта ғаламшарға роботтар иелік етеді екен. 12 жастағы жасөспірімнің арманы саналы түрде шешім қабылдай алатын робот ойлап шығару. Осы мақсатта тынбай жұмыс жасап, Робовенда 2016 атты халықаралық жарыста жақсы көрсеткіш көрсеткен. Я считаю то, что роботы. Менің ойымша, роботтар келешекте біздің өміріміздің бір бөлшегі болады. Олар адамдарға көп көмек көрсетіп, жұмыстарын жеңілдетеді.
мысалы ауыр заттарды көтеру. Ал менің арманым ақылмен жұмыс атқаратын роботты ойлап табу. Аталмыш жарыс жылда ұйымдастырылатын дәстүрлі сайыстардың бірі. Жасөспірімдер арасындағы сайыс үш бөлімнен тұрады. Бірінші бөлімі уақытқа, ал екінші бөлімі құрылымына байланысты. Сайыстың үшінші бөлімінде менің қалам атты еріктілерге арналған логикалық тапсырма дайындалған. Сайысқа қатысатын роботтардың бойы 20 сантиметр, ал салмағы 1 килограмнан аспауы тиіс, дейді ұйымдастырушылар. Участников сегодня. Жарыс өте тартысты өтуде. Жас ерекшеліктеріне қарай кіші және үлкен топқа бөліп өткізіп жатырмыз. Бүгінгі күні жасөспірімдер арасында робот жасауға қызығушылық танытатындардың саны артып келеді. Бұл сайысты алдағы уақытта қаламызда халықаралық деңгейде өткізу керек, себебі жастарымыздың қызығушылығы да мүмкіндігі де зор. Ұйымдастырушылардың айтуынша, аталмыш жарысты келер жылы халықаралық дәрежеде өткізбек екен. Сайыс соңында әр қатысушы мадақтау қағаздарымен марапатталып, ал жүлделі орыннан көрінгендер бағалы сыйлықтарға иеленді. Аяжан Ералықызы, Исламбек Оспан, Марат Күртенов, 1-ші Қарағанды телеарнасы. Ал медицина саласының білікті мамандарына баласын кезексіз қарату әр ананың арманы. Мұндай мүмкіндікті Қарағанды қалалық нөмірі 1-ші емханасы ұсынып отыр. Мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған ашық есік күнінде жоғары санатты дәрігерлер келушілерді тегін қабылдап, тиісті кеңестермен бөлісті. Музыкалық шоу мен мультфильм кейіпкерлерінің арнайы бағдарламасы, бұл жол дәрігерлердің қабылдауы ұзын сонар кезекпен емес, көңілді әнмен басталды. Мүмкіндігі шектеулі балаларға арналған ашық есік күнінде кішкентай бүлдіршіндер бір жағы көңіл көтерсе, екінші жағынан дәрігердің пайдалы кеңестерін алып жатты. Қалалық номері 1-ші емхананың ұйымдастырған акциясының басты мақсаты қажетті медицина мамандарының қызметін қолжетімдету. Бүгінгі мероприятия рахмет айтып жатырмын социальный работниктарымыз. Осындай мероприятия жасап атқан дәрілерге көп-көп рахмет. Ашық есік күнінде балалар үшін жоғары санатты хирург, невропатолог, кардиолог, офтальмолог сияқты дәрігерлер қызмет көрсетті. В нашей больнице ГБ номер 1. Бүгін осы мамандардың арқасында тіркеуде тұрған мүмкіндігі шектеулі балалар арнайы тексеруден өтті. Пайдалы кеңестер алды. Бұл іс-шараның ең бірінші мақсаты отандық медицинаның мүмкіндіктерін көрсетіп, емделуші балалардың сауығуына аз да жәрдем беру. Ашық есік күніне орай дәрігерлер қабылдауына болған балалар аз да болса білікті мамандардың кеңесін алды. Айта кетейік, ұйымдастырушылар мұндай акцияларды енді тұрақты түрде жылына 3 реттен өткізіп тұрамыз дейді. Шанайдар Майкен, Жаслан. Бүгінгі күннің айшықты жаңалығы Нұр Отан партиясының мүшесі Серік Сәпиев Қазақстан парламенті мәжілісінің депутаты болды. Орталық сайлау комиссиясының баспасөз қызметінің бұл мәлімдемесі ақпарат құралдарында жарияланды. Орталық сайлау комиссиясының төрағасы Берік Имашев сайлау комиссиясының отырысында Серік Сәпиевке куәлік пен парламент мәжілісі депутатының төсбелгісін табыстады. Шахтер футбол клубы тек облысымызға ғана емес, республикамызға да белгілі спорттық ұжым. Бұл туралы облыс әкімі Нұрмұхамбет Әбдібеков футболшылармен кездесуінде атап кеткен болатын. Облысымыздағы футбол спортының өрбуі және өзекті мәселесі келесі бейнематериалда толығырақ. Елімізде футбол маусымының басталуына да аз уақыт қалды. Дәстүрлі түрде ел біріншілігінің алдында аймақ басшысы Нұрмұхамбет Әбдібеков Шахтер футбол командасының ұжымымен кездесті. Жиын барысында спортшылардың жеткен жетістіктері мен өзекті мәселелер жайында сөз қозғалды. Өз сөзінде облыс әкімі елімізде өз тәрбиеленушілермен мақтанатын футбол клубтарының аз екендігін айта кетті. Он мне докладывает, что из 27, да, заявленных человек. Тізімдегі 27 ойыншының 13-і жергілікті футболшылардан құралған. Менің ойымша, бұл үлкен жетістік. Кейбір облыстар жергілікті клубтың түлектеріне арқа сүйей алмайды. Команда сапына алынған спортшылар жайында аймақ басшысы өз ойын айтып берді. Облыс әкімінің айтуынша, ұжымға футбол өнеріне ие тәжірибесі мол спортшыларға жет. Айта кетерлігі, Кеншілер футбол клубы жаңа ойыншылармен толыққан болатын. Оның ішінде Сербия, Англия, Ивуара, Бельгия сынды шет мемлекеттерден келген ойыншылар да бар. В тесном контакте с главным тренером, со спортивным директором. Бас бапкер және спорт директорымен тығыз қарым-қатынастамыз. Осы уақытқа дейін команданы жасақтау жұмыстарын жүргіздік. Қараша айында келісім бойынша Игорь Александрович ойыншы қарастыру мақсатымен Сербия мемлекетіне барып қайтқан. Жалпы тізімде 14 сербиялық аяқ допшы болды. Көңілімізден шығып команданы күшейтеді деген екі футболшымен келісім шартқа отырдық. Алдағы маусымға ұжымның дайындығы мен ойын тактикасы туралы команданың бас жаттықтырушысы айтып өтті. Мы отработали две тактики.
Біз тактикаға арналған екі жаттығу жұмыстарын жүргіздік. Соңғы екі жаттығу жиындарында ойыншылар жақсы нәтиже көрсете білді. Осы жылғы футбол маусымына команда мүшелері дайын деп айталамын. Жиын барысында Шахтер футбол клубының капитаны Евгений Тарасов облыс әкіміне 7-ші нөмірлі футболка мен былғары допты сыйға тартты. Жиын соңында оғландар аймақ басшысымен естелікке суретке түсті. Енді жерлестеріміз республика чемпионатындағы бірінші кездесуін Тараз қаласында наурыздың 8-інде өткізетін болады. Айдар Дәуренұлы, Олжас Ғаппасов, Марат Күлтенов, бірінші Қарағанды телеарнасы. Және хабарымыздың соңында кеңестік рок-музыкасының жарқын тұлғасы Виктор Цойдың әндері үлкен симфониялық оркестрдің сүйемелдеуінде. Енді Қарағанды тұрғындары да аты аңызға айналған кино тобының шығармаларын жанды дыбыста тамашалай алады. Симфониялық кино 2012 жылы Виктор Цойдың мерейтойына орай дайындалған теңдесі жоба. Алғашқы концерт халықтың көңілінен шығып, аталмыш бағдарлама көпшілік арасында үлкен сұранысқа ие болды. Айта кетерлігі, әлемге танымал әуендерді оркестр кино рок тобының алтын құрамының мүшесі гитарашы Юрий Каспарянның бірге сүйемелдеуімен орындайды. Концерт Қазақстанның тек екі қаласында, Астана мен Қарағандыда ғана ұйымдастырылады. Кеншілер шаһарының тұрғындары мен қонақтары симфониялық киноны 12 наурыз күні Серік Сәпиев атындағы бокс сарайында тамашалай алады. Бүгінгі күні арнамызға келіп түскен басты жаңалықтардың ретіміне осындай болды. Қандай да қызықты ақпараттарыңызбен бөліскілеріңіз келсе, редакциямыздың 42-06-49 байланыс телефонына хабарласуға болады. Жаңалықтарымыздың толық нұсқасын арнамыздың сайтынан көре аласыздар. Назар қойып тыңдағандарыңызға рахмет. Эфирде қайта жүздескенше, аман сау болыңыздар.